Азыр қыз-келіншектің барлығы бизнес-вумен. Тоқма тоқыт, спортпен шұғылданат, тәтті тағамдар пісірет, тіпті әдемілікті сүйет, кітапта оқыт. Дегенмен осында қолынан барлығы келетін ханымдар бойдақ, жалғы жүрет. Неге қыздар? Неге? Бұл сұрақтың жауабын 2018 жылы отандық бұқаралық ақпарат құралдары берді. Сөйтсек қыздар, бір жігітке 7-8 қыздан келеді екен. Мүмкін емес, бұл әділетсіздік. Яғни бір жігіт 7-8 келіншек алуы бек мүмкін. Қыздар, аспандар, қайда барасыңдар? Бұл ақпаратты әуелі тексеріп алу керек. Ендеше қазір тексеріп көрейік. Иә, статистикаға сүйенетін болсақ, Қазақстанда әйел адамдар мен ер адамдардың саны тең. Яғни бұл шынымен алғанда ақпараттық манипуляция. Осыдан 2 жыл бұрын Қазақстанда біздің қыздарымыз шетелдік азаматтарға үйленіп жатқанда осы ақпарат шығып, журналистер бұл ақпарат одан әрі айтып, өршітіп жерген болады. Яғни бұл жалған ақпарат па? Яғни бұл жалған ақпарат. Жалған ақпарды таратқан өз әріптестеріміз. Мәселен, Азаттық радиосы шетелге келін болу айып патты хабарында елде бір жігітке 7-8 қыздан келеді екен. Осы ретте неке агенттіктері қалыңдықтарға алыс шақын шетелден күйеу жігіт іздеп әлек. Деп мәлімдейді. Евразия арнасындағы реалити шоуда эфир жүргізушісі Аша Матай. Қазақстанда білесіңдер, бір жігітке 6-7 қыздан келеді. Зерттелмеген ақпаратты айтқаны осы. Статистика комитетінің деректері бойынша Қазақстанда 18 миллионнан астам халық бар. Соның 9 миллион 300 мыңы әйел адамдарда, 8 миллион 700 мыңы ер адам. Яғни біздің Қазақстанда 600 мың адамға әйел адам көп. Бірақ осы біз деректі сәл тереңірек үңіліп қарасақ, нәтиже басқаша екенін көреміз. Мәселен, 63 жастан жоғары қарай әйел адамдардың саны көп. Жаңағы біздің 600 мың артық әйел адамымыз, 600 мың әжелеріміз. Яғни біздің ер адамдар 63 жастан кейін аздау саны. Одан бөлек Қазақстанда жаңадан туылып жатқан нәрестелердің арасында 4000-5000-ға дейін ер балалар көп. Бұдан бөлек 30 жасқа дейінгі, яғни 25-29 жас нағыз үйленетін жас десек, сол жастың арасында ер адамдардың саны басымырақ. Сәлеміздер. Сәлем. Кестеде көрсетілгенде 25 жасқа дейін Қазақстан халқының арасында ер адамдардың ара салмағы әйелдерге қарағанда көп. Тек 25 жастан бастап әйелдердің саны арта бастайды. Әйтсе де еліміздегі әйелдердің санының артық болуы бір жігітке 8 қыз деген пропорцияға сай келмейді. Жас айырымы бойынша да аталған мәлімет шындыққа жанаспайды. Яғни бұл жалған ақпарат. Жалған ақпар жұртты алдайды, шындықты білген игіліктен сырт қалмайды. Құрметті көрермен, бүгін біз бір ғана жалған ақпаратты зерттеп көрдік. Ал келесі айдарда қандай тақырып қозғалар екен? Күтіңіз, көріскенше.